Сосын мысалы Мұхтар ағамыздың сұрап отырған перуайын орындап берем берсі. Парақшада сақтала ма деп сұрап жатырсыз ғой орка. Білмей тұрмын соны. Осы TikTok-қа мен жалпы көп шығып көрмегенмін. Бір рет бір шықтым, бір 5 минут отырып шығып кеттім ау деп жатыспасам. Егер сақталатындай болса, сақтап қояр едім. Білетіндеріңіз болса, айтсаңыздар, қалай сақтау керек. Перуай мәнін орындап берейін. Кішкене тамағым ауырып жүрміз. Биік әндерге көп бара алмай жатырмыз қалшы. Бұл Уәйс Шондыбайұлы деген композитор өткен, Аякөз Шұбартау жақта. Со жақтың тумасы. Сол Уәйс Шондыбайұлының Перуай мәні. Бұл әнді атақты Әміре Қашаубаев білесіздер Парижде 1925 жылы біздің қазақ өнері ән өнерін танытқан. Сол Уәйс Шондыбайұлының Перуай мәні деген ән. Шоқтығы бейгендердің бірі. Oh.
Көп рахмет тілектеріңізге, рахмет Мұхтар аға. Мұхтар Мұса аға. Мағанда қандай да бір сұрақтарыңыз болса, қойып отырсаңыздар болады. Қазақ әніне байланысты, жалпы менің шығармашылығыма байланысты. Жаңағы орындаған әнім Уайс Шөндібайұлының «Пир уайымы». Енді қазір орындайтын әнім халық әні Гүлдариған орындап берейін. Сақтайтынын білмеймін. Айта отырсаңыздар. Үстінде камера бар, экранды бәрін запис қылады, скриншот сияқты. Мына тұрған ба? Закончить эфир дейді. Жоқ. Бұл емес ау. Үстінде камера бар дейді, жазып алатын. Менде көрініп тұр бәрі. Бірақ мен мына жерде запис жазатын нәрсені таппай отырмын. Әлде бұл сіздерде бар ма? Запись жазатын. Жоқ, мынаны мен өзіме қалай сақтай аламын соны. Білмей жатырмын. Үстінде камера бар дейсіз ғой. Со, менікінде бар ма? Білмей жатырмын мен. Фейсбук, Инстаграмда сақтауға болатын білем, бірақ мен о жаққа да көп болды. Тікелей эфирге шықпай кетті. Қосайын ба? Қайда тұр ол? Соткада. Телефонда ма? Так, маған осылай тікелей эфирге кіргілер келетін адамдар бар. Сұрақтарыңыз бар ма? Жақсы. Мен бір адамды қостым ғой деймін.
Қосқой дейсің, қосқой. Бәрінде бар дейді. Қай жерде ол? Мұнда ма? Мұнда. Қосқой енді. Записи экран. Осы ма? Мұнда. Дыбыс жоқ. Медиа дыбыстар және микрофон шығар. Жоқ микрофон. Дұрыс қой, микрофон керек шығар. Жақсы, камераны қостық. Жан-жар мен домырамен қалай болды кен? Бұл біздер үшін запис. Мен телефонынан қосып қойдым запис. Жақсы тілектеріңізге көп рахмет. Қандай да бір сұрақтарыңыз болса, қойсаңыздар болады маған. Жалпы менің шығармашылығыма байланысты. Жалпы ән өнеріне байланысты сұрақтарыңыз болса, қойсаңыздар болады. Мен қазақ концерт, Астанадағы қазақ концерт ұйымында жұмыс істеймін. Сол жақта солистпін. Я, менің жеке шәкірттерім бар, жеке сабақ алатын. Алматыдағы қазақ ұлттық Құрманғазы атындағы консерваторияны тәмамдағанмын. Өнерде жүргеніме 20 жылдан асты. Шәкірт тәрбиелеймін. Онлайн сабақ алатын басқа қаладан шәкірттерім бар. Осы қалада да шәкірттерім бар Астанада. Қандай да концерттер болса, берсе салып отырайын егер де сіздер. Сіздерге қызықты болса. Мен арқа дәстүрлі ән өнерінің өкілімін. Нартайдан да айтам, бірақ Жетісудан айтам көбінде. Алматыда оқығандықтан және жалпы тұрсамын айтуға. Онлайн сабаққа жазылсаңыз болады. Менің жекеме, немесе Инстаграм тауып алып, Перизат Тұрарова деп сол жаққа жазсаңыз болады. Мына жақта қалай жазса болады, ТикТокта көп зерттей алмай жатырмын. Өзгеріс Шерікбай деген әнші жігіт бар. Жақсы әнші бауырымыз, сол мен ТикТокқа апай әндеріңізді салсаңызшы деп, сол жігіт мені кіргізген ғой ТикТокқа бір концертке дайындық кезінде. Он саусақты жігіттер орындайды. Ол әнді мен білем, бірақ тек орындамайды екен. Қыз балаларға сәл келмейді екені. Он саусақ деген әнді Асқар Мұқият деген жігіттен сұрасаңыздар болады. Менің әріптесім. Баритон. Дауыспен деммен жұмыс дейміз. Мен жұмыс деймін, я. Дауыс дейм бәрін қойу туралы. Молдабайдың әні дегенді ер адамдар айтады. Әлейсіз ер адамсыз қой деме. Я. Ая көз әні дейді. Ая көз әнін орындаймыз. Қымыз құйғышты орындап кеттім. Ая көз әрді орындап берейін, я. Бірек шума. Қазы Рахым Фән ағамыздың әні ғой бұл ән, Айы Көзару. Өте бір соқысының жалпы шығармашылындағы шоқтығы бейік танымал әндерінің бірі десек болады. О кісізі дүниеден өтіп кетсе де ән мұрасы бізге қалды. Жалпы өнер адамның негізгі мақсаты сол ғой өзен кейін бір мұра қалдырып кету, халыққа пайдасы тию деген сияқты. Кешіріңіздер, кішкене. Су шалайын. Ая Гүзарды орындап берейін, е? Қазыбек Байжұма деген менің ақын жерлесім. Отыр екен, сәлем жолдаймын Ая Гүзге. Thank you.
жарың етті. Өмірді мәңгі мән соғыққы, соларды іздеп, сұрларды талай ғаңсығыққы. Қойған ай шіркін, тағдырдың қатал заңының, оларды бізге, оларға бізді таңсыққы. Жасайық, я бұл тиктокты мен көп түсінбей жатырым, жадай, дуэт жасау деген. Ол мынау қатар шығады, сосын бірге ән айтама. Көп рахмет. Я, сұхбаттарыңызға көп рахмет. Сұрақтарыңыз болса, қойып отырсаңыздар болады. Біздің ән өнеріне байланысты, менің жеке шығармашылығыма байланысты сұрақтар қоюға болады. Бүгін мен өзімнің TikTok жазылушыларыммен сұхбат құру мақсатында кіріп отырмын. Редактор
балам ауырып отыр кішкене, иә? Үлкен әндерге көп бармай отырғанда сол. Бір тұмауы бар, бір жөтел. Ұзақ жүріп алады екен. Емделсең де, ол ұзақ жүреді екен, сонда жөтел қаз болып жатыр ғой, отбасымызбен ауырып шықтық. Сол кішкене маған үгіт жасап тұр. Той-той базар деген халық әнді айтып берейін. Я көңілді. Рас айтасыз, қазақтың ән өнері деген үлкен бір берілген сый шығар, жалпы қазаққа берілген сый болар. Біз сияқты өнерпаздар енді осы әндерді барынша насихаттап, халыққа жеткізуге тырысып жатырмыз. Көп рахмет, Қазыбек, көп рахмет. Қазақтың ақын жігіті міне Қазыбек Байжұма. Мен жерлесім отыр міне. Талай додаларда жүлделі болып жүрген. Алғы он жетіге келген кезі
Жоғарғы ноталарым болмай жатыр. Кішкене шықпай жатыр. Тамағым ауырғаннан болар. Я жеңіл әндер айту керек сияқты. Жеңіл әндер болғанда диапазоны қатты үлкен емес әндер деген ғой. Мен шынды айтсам, сөзім білмейді екен. Аға Қибатхан аға, қалыңыз қалай? Монғолиядан міне менің тыңдарман ағам Қибатхан деген қосылып отыр екен. Жатса шығып тұрайын жақсы.
салып отыруға тырысам, парақшама тіркеліп қойсаңыздар болады. Әзірге менде бір 2000 тіркелуші бар ғой деймін. 2000-ден асады ғой деймін. Қандай ән орындаса екен? Сұрақтарыңыз болса, қойып отырсаңыздар болады. Домбыра. Қай домбыра екен? Қай домбыра әнін айтып жатырсыз? Шығармашылығы ма байласты, жалпы қандай да бір сұрақтарыңыз болса, қойсаңыздар болады, жауап беремін. Абай атамыздан ән айтпасам болмас, е? Татьянаның хатын орындап берейін. Тосын қалай болады екен? Евгений Онегиннен Пушкиннен аударған Абай атамыздың Татьянаның хаты деген ана аударған Евгений Онегиннен Абай атамыздың Татьянаның хатын орындап берейін. Қосуларыңыздағы 20 адамға менен сәлем. Көп рахмет. Сәндерді айтқан кезде, ана көңілге емен бәрімен осы әңге кіріп кетем күшкене. Сәлеметсіздер ме?
домбыраны айтпағаныма көп болыпты негізі. Иә, жалпы мен халық әндерін орындаймын. Халық композиторларының әндерін орындаймын. Енді бүгінгі күнде өмір сүріп жатқандықтан бір жағынан да эстрадалық әндерім де бар, маған ұсынылған әндер көбінде орындаймын. Ішінде өзіме ұнағандарын орындаймын. Менің әнімді орындап беріңізші деп орындаған әндер бар. Менің орындауымда болған қалайтын әндер. Бірақ көбі оны сахнаға алып шықпай қалам, кейде қатты көңілмен шықпай жататын әндер болады. Бір орындап беремін тек. Даусым жақсы бағында емес екен. Бейбіт қорған шоқ қыздар деген әнді айтып көрмеппін өмірімде. Мен көбіне қазақтың ұлттық қазақ композиторлар және халық композиторлары, Қазақстан композиторлары және халық әндерінің орындаушысымын. Иә, кейінгі әндер болады орындауға, тек шоқ қыздар емес. Мен репертуарымда емес ондай ән. Ая көз ару әнін айтып кеттім Азат мырза. Тамағым кішкене ауырып тұр. Тікелей эфирді үзетінде сияқтымын ғой. Бір ән айтып кетуге болады. Жай ғана айту керек сияқты қазір. Thank you.
ағамыздың, Қожай Бабай Батша ағамыздың бағанадан сұрап жатқан әндерін орындай алмай жатырмын. Қарағымай. Қарағымайға, қарағымайнан айын. Е, сол әнді сұрап отырсын мен, не? Қазір көрейік оны. Сөзіне бір қарап қойын, көп бол орындамағаны. YouTube-та өзімнің каналым бар және басқа адамдардың салған әндерім бар. Тыңдасаңыздар болады. Перизат Тұрарова деп. Мені көп біле бермейтін кісілер, егер орындаған әндерім ұнап жатса. Алақарға ән орындап бейін ағамсың. Е, өтініш бойынша. Даусым енді. Жөтелден кейін жазылды. Thank you.
байланысты, шығармашылығыма байланысты сұрақтарыңыз болса, қоя отырсаңыздар болады. Тулағай. Жақсы. Тулағай. Жақсы, парақшама тіркеліп кетсеңіздер болады. Шамам келгенше уақытқа байланысты әндер салып отырамын. Сұрақтарыңыз болса, қойсаңыздар болады. Үш меркі, я айтып жүрмін. Біздің ауыл шырайлы. Жоқ, үйленем деген ондай әндерді білмейді екен. Көбінде халық әндері, халық композиторларының әні, Қазақстан композиторларының әндері орындаймын. Тамағым әбден жазылғанда бір шығатын сияқтым ғой, тікелей эфирге. Бүгін шамам келгенше айтып отырып, ән айтқым келіп сосын сіздермен қауышып отырмын ғой. Лия Жақан фағамыздың осы бір толағай деген әні бар, жақсы ән.
шарасып кеттің ғой. Сұрақтарыңыз болса, қойсаңыздар болады. Тамам кішкене ауырып отыр. Жөтелден ғой. Жөтелден енді жазылғаның ғой. Парақшама қош келдіңіздер, жаңадан жазылған әнсүйер қауым. Біржанның әнін ма? Біржанның әнін салатындай дауысым болмай отыр осы. Біржанның әндері көбінде биік әндер ғой. Қайсысы болсын? Жалғыз ашы сырғақ, құрғашығым. Ләйім шыға айтпай темірді бұрылтай. Жеке шығармашылығыма байланысты жалпы ән туралы сұрақтарыңыз болса, жалпы концерттерге барып тұрасыздар ма? Жалпы қандай концерттерге барып жүрсіздер? Ұлттық өнерімізді қаншалықты қолдап жүрсіздер? Қазір енді ұлттық өнеріміз аз насихатталып жатыр деген пікірлер көп. Мен өз басым жалпы орындаған әндерімді әлеуметтік желіге салып тұруға тырысамын. Шығатын концерттеріміз, гастрольдерімізден бөлек өзім жалпы солай есептеймін. Елдің бәрі әлеуметтік желіде болғандықтан, көретін телефон болғандықтан, өз басымызда да үйде теледидар болса да, балаларымыздың дауысы орыс тіліне шығып кетпес үшін, өйткені орыс тіліне қаншама мультфильм көретін каналдар бар. Балапан арнасын көбінде жақсы көріп көрмейді, өйткені оларға көбінде қызықсыз мультфильмдер, бағдарламалары жалпы оларға қызықсыз болғандықтан, олар орыс орыстың каналдарын көреді. Сондықтан біз осынау нені Қазақ телекомның қызметін таза осы интернет үшін қолданамыз, және үй телефонына байланысты. Сондықтан теледидар өз басын көрмейм, отбасымызбен көрмейміз, жаңағы қызықты бір мультфильмдерді теледидардан телефон арқылы балаларға қосып береміз. Оның өзі жұмыс күндері емес, демалыс күндері ғана. Әйтпесе сабақ көрік қоларда. Және сол интернет желісінде болғандықтан адамдардың бәрі осы ұлттық өнеріміз, домбыра, халық әндері болсын, күйлер болсын, осы әлеуметтік желі арқылы насихатталу керек деп өзім есептеймін. Негізгі сол әндерім салу себебі де сол. Өйткені елдің бәрі концертке келе алмайды ғой. Бірақ біздің домбырамыздың үні, қазақтың халық әндері өшпеу керек, өлмеу керек, насихатталып жату керек. Көп рахмет. Марапатталып жатамыз. Мен өзім 14 жыл бойы Астананың филармониясында қызмет еткенмін. Биылғы жаздан бастап Қазақ концерт ұйымына, мынау Қазақстан концерт залында сол жерде жаздан бастап сол жерде қызметке ауысып кеттім. Жалпы студент кезімнен жұмыс істеймін. Алматыдан басталды. Жалпы қадамым консерваторияда оқығаннан мен мәдениет саласының үздігімін. Министрліктің марапаттауы. Және Әміре Қашаубаев атындағы 6-шы республикалық байқаудың лауреатын Ақселеу Сейдімбек ағамыз табыстаған болатын бас жүлдені марқұм 2008 жылғы. Сол әртүрлі марапаттар алып тұрамын, елеп ескеріп жатады кейде. Жалпы домбыра мен дәстүрлі профессионалдық әнді қайдан тыңдап жүрсіз? Сол сұрақ. Іздеп тыңдайсыз ба халық әндерін? Сол сұрағыма жауап беріп отырсаңыздар болады. Жалпы осылай әлеуметтік желіде сіздер қаншалықты жиі осы әндерімізді тыңдайсыздар? Қандай әншілерімізді білесіздер? Өзімнің ұстазым жайлы айта кетейін. Ардақ Исатаева деген қазақтың әнші қызы бар. Ардақ Исатаева менің консерваториядағы шәкірттім. Кішкентай кезімнен эстрадалық әндер
айтып өстік қой біз ағылшынша, орысша мектеп қабырғасында. Аягөзде бізде, мен Шығыс Қазақстанның Аягөзінен болам. Сол жақта туып өстім. 16 жасыма дейін Аягөзде болдым, Алматыға. Сол 16 жасында кеттім ғой консерваторияға. Трик деген телеканал болатын, соның жанында студия болатын. Ол жерде Юрий Дю деген ағайымыз болатын. Өз корейс, біз оған қазақша үйрететінбіз, ол кісі орысша сөйлейтін. Сөйтіп енді өстік қой. Сосын атам осы бір жыл болады екен ғой. Бір жыл болып қалады екен. Өткен қыста қайтыс болған атам. 85-ге келіп Азанғали деген атам сол кісімен жеткіліктеп консерваторияға апарған. Қайрат Байбосынов ағамыз тыңдап. Осы Ардақ Исатаева апайымызға осы қызды саған табыстадым деп, сол кісінің қолына табыстап, мені сол 6 жыл консерваторияда оқып тәмамдадым. Консерваторияны бітіресіп Астанаға келіп, содан бері Астанада тұрамын. Астанада ән орындаймын, отбасылымын. 3 кішкентай балам бар. Үлкені 11-де, ең кішісі 3.5-да. Сол осы уақытқа дейін әзірше онлайн бір концерт жеке бердім. Және басқа ұсақ концерттер бар енді. Басқа адамдар бірігіп берген концерт көп, бірақ бір Аягөз ару атты жеке дискімді шығарған болатын 2014-тен бері. Қазіргі таңда жаңартып үнтаспалар жазып жатырмын. Бұйырса олармен де бөлісетін боламын. Сол осы жалпы өзім жайлы. Астанада болсаңыздар, Қазақ концерттің халық қазынасы, Қазақ концерттің парақшасына жазылып алсаңыздар болады. Тірідей осындай ұлттық өнерімізді барынша насихаттауға тырысып, және халық қазынасы бөлімі біздің Астанада Қазақ концертте халық қазынасы деген бөлім бар. Сол жерде ай сайын көбінде ай сайын сол концерттер жүріп тұрады. Осы дәстүрлі әнге батыстың ән күй өнері, жетісудың, арқаның өзімен ән мектептеріміз өз бөлінеді ғой. Алда енді алла берса қаңтарда ма, ақпанда ма айта алмай тұрмын. Тура қай күні болатынын айта алмай тұрмын. Алтай Тарбағатай әндерінен жақсы бір концерт ұйымдастырғалы жатырмыз. Келіп көрсеңіздер болады, Астанада болсаңыздар. Сосын мына Астананың мен қызмет еткен филармония бар. Мемлекеттік академиялық филармония. Сол жерде көбінде жақсы концерттер өтіп тұрады. Керемет-керемет әншілер бар ол жақта да. Мен енді қазір менімен бірге қызмет ететін баршаңыз танитын Айгүл Елшібаева апай, Елмұра Жаңабергенова жыршы, Ерлан Рысқали біздің жетекшіміз. Ерлан қазір Англияда стажировкада, бұйырса келеді ғой. Көп рахмет, 2023 жылы барлығымызға табысты, берекелі жыл болсын деп тілеймін баршаңызға. Менің әріптестерім жайлы айтып жатқан. Ардақ Балажанов апай, Ерболат Шалдыбеков, Асқар Мұқият деген бір жақсы әнші жігіт бар, мен бірге жұмыс істейді. Тағымдар бар еді. Нұрболат Арзамас, Сырнай мен ән айтады, білетін шығарсыздар. Біздің концерттерге келіп тұрыңыздар. Қазақстан концерт залына ұлттық өнерімізді барынша қолдап жүрейік. Халық әндерін тыңдасаңыздар, өздеріңіздерді мен де сөйтем, бір керемет бір халық әндерін тыңдағанда рахаттанып қалам. Және соны басқа адамдарға да тыңдатсам деп ойлаймын кейде. Шалқар радиосы халық композиторы халық әндерін көптеп береді. Шалқар радиосынан Шалқар радио үнемі тыңдасаңыздар, тыңдап жүргенде шығарсыздар. Көп рахмет апай. Бұйырса мен осылай жоқ, мен Астана қаласындамын, Алатау театрының. Ол жақта да тамаша қыз жігіттер жұмыс істейді. Ол жаққа Алматыда болсаңыздар, концерттеріне барып тұрсаңыздар болады.
Нариман, Ринаттың башылығында қызмет жасап жатқан театр ғой. Мен Астана қаласындамын. Қазақстан концерт залында қызмет етемін. Қазақ концерт сонау 60 жылдық тарихы бар. Роза Бағланова атындағы Қазақ концертте қызмет жасаймын. Концерттерге келіп тұрыңыздар. Инстаграмда Перизат Тұрарова жазылсаңыз болады. Со жақта мен афишалар салып отырам көбіне. Сториске болатын концерттер қай жерде, немесе теледидарда өтетін концерттер, жарнамалар салып отырам. Көп рахмет. Парақшама кіріп, домбыра мен әндерін тыңдасаңыздар болады. Тікелей эфирге осылай, мен тиктокқа бірінші рет шығып тұрмын, ұзақ осылай отырып. Бұрын фейсбукта шығатынмын. Фейсбукта шығып тұрадым, ол жаққа білмеймін әйтер. Ол жақтың бәрі кішкене таза саясат пікірім әйтер. Шығу керек ол жаққа да бұйырса шығатын шығам. Тамағым кішкене емдеп алсам, сосын бұйырса шығам. Көп рахмет. Шығармашылыққа байланысты қандай да бір сұрақтарыңыз болса, жазсаңыздар болады, жауап берейін. Көбінде отырып ап ән айта беремін мен. Негізгі осы тыңдармандармен осылай ауылға да сүгірай келді деп дегенді біздің Айгүл Елшібай бапай күшті орындайды. Сол кісінің орындауында көптен тыңдасаңыздар болады. Иә, рахмет, гитара мен өзі Дәстүр Асылхан деген бауырым сыйлаған еді ол гитараны. Мен өзім солақаймын ғой, мен сіздерге қазір оңқай болып көрініп отыруым мүмкін, өйткені камера маған қарап тұр ғой. Мен негізінен солақаймын. Ал гитараны жаңағы өздігімнен үйреніп жүрмін де, сұлықпен. Сол орындайым кейде, өзіме ұнайды гитараны үні. Шектеліп қалғым келмейді, жан-жақты болғым келеді. Пианино мен шамам келгенше гитарамен де әндер орындап қоям арасында. Гитара мен сол, мен ол гитара жаңағы оңбырауда ғой. Мен оны былай төңкеріп ойнаймын, керісінше. Сұлықпен басып, мен пальцовкаларым бәрі қалай болып жатыр. Солақай ойнаймын гитараны. Оны үйрену керек тұрыстап. Зайра деген кісін танымайды екен. Көп рахмет. Сұрақтар қойсаңыздар болады. Я прям сәулем айтып сұрадыңыздар, мен. Сараның әрін орын береші. Сара Тастанбек қызы деген ақын өткен ғой, иә? Білесіз барлығыңыздар, Біржан Сара айтысындағы Сара. Ол кісіні Талдықорғанға барғанбыз, сол өмір өте ауыр болған екен, өзі тігін тіккен екен, мен аздап тігін тігем. Сара ақынның әнін осы бір 5-ші класта оқып жүргенде Нұрқасым Мұстафаев деген ағамыз, аягөзде маған домбыра мен ән үйреткен, өзі туыс болып келеді ағамыз. Үйреткен еді, осы әнді әлі есімде бір қыстың боранында бір жерден бір сөзін тауып алып келдім деп, жаңағы бір қағаз су боранды алып кеп осы әнді үйреткен еді, үйге келіп сол Нұрқасым ағамыз. Осы әнді маған әлі азып болып жүр. Сараның әнін орындап берейін, Сара Тастанбек қызы. Yeah.
сөзі Ақын Саранікі, бірақ әнін Алтынбек Қоразбаев аға шығарған. Иә, міне осы Сараның бір әні осындай. Сұрақтарыңыз болса, қоя тұрсыңыз болады. Махаббат назы деген әнді білмейді екен, қандай ән айтып тұрсыз? Қытай қазақтар әншілеріне таң қаламын. Бәрі әнмен қоса бірнеше аспаптарда ойнайды, иә. Иә, ол жақта кісілер өте өнерпаз болады, иә. Жақсы, үйренеріміз көп, ол кісілерде мен достарым бар, группаластарым бар, Қытайдан келген. Шаба Әденқұл деген әнші, менің группаласым бар Қытайдан келген, өте талантты композитор. Иә, үйренеріміз көп жалпы қандастарымыздан. Сұрақтарыңыз болса қойсаңыздар болады. Жанар ажаны ана жайды өңдесі. Сәулем айда айтам қазір. Жанар Айжанованың әндері көбірек біле бермеймін. Шаба екеміз 6 жыл бірге оқығанбыз. Консерваторияда Алматыда. Шаба қазір Алматыда тұрады. Кішкентайлары бар. Барынша шырқай алмай отырым тамақ мауырым. Тыныс алу жолдарын жаттығулар жасау керек демге. Сосын әннің сөзіне жалпы ырғағына қарай. Жәнегі демді алып отыру керек ол енді. Иә, шәкірттеріме жұмыс деген оның бәрін үйретемін. Сәулем айды орындаймын, иә. Менің осы парақшамда ең көп қаралған әні Сәулем ай ғой деймін. Әдемі ән ғой. Тамағым ауырып отырған қиын болып тұр.
Рахмет. Қандай жақсы ән, е? Айтқанда да жақсы, рахаттанам. Қазақтың әндері күшті ғой. Я сұрақтарыңыз болса қойсаңыздар болады. Балға дишаны көбінде орындамаймын. Ер адамдар орындайды көбінде. Е, мына жалпы енді қалаған дерім, мына бәрі қыз балаларға арналған ән, бірақ оның ішінде жаңағы Молдавай сияқты ән қыз балаларға арналған. Балға диша кішкене келінбейт қыз балаларға орындауға. Ондай әндерді көбінде орындамай. Көп рахмет. Мен парақшама тіркеліп қойсаңыздар болады. Инстаграм парақшам бар, табылсаңыздар болады. Сол жақта Астанада болатын концерттерді салып тұрам кейде. Концерттердің нелерін. Жарнама, афишаларын. Солай концерттерге келіп, немесе осындай халық әндерін бөлісе отырып, сіздер ұлттық музыкамызға жақсы бір қолдау көрсетсеңіздер болады. Иә, 90 минут отыр екенбіз уже, иә. Бұл TikTok-қа мен осылай алғаш рет шығып отырым тікелей эфирге. Қай әнді орында деп жатсыз? А, қой кеттім. Иә. Жақсы, өзіңіз білесіз ғой. Ағамыз қой кеттім деп ренжіп жатыр маған. Дедім аяу. Рахмет. Негізі TikTok-та енді профессионал емес әншілер отырады кейде. Солар сияқты болғым келмейді, бірақ негізі насихаттау керек сияқты, иә? Керісінше осылай кіріп, әндерді дұрыс орындап деген сияқты. Өйткені халық кейде профессионал әншімен жай әнді жақсы көретін адамдар айтады ғой енді. Әудемейтін қазақ жоқ қой. Бірақ тыңдарман профессионал әншімен жай оқымаған, бірақ әнді жақсы көретін орындаушыларды ажырата алмай да жатады кейде. Ажырататын адамдар бар. Ол талғап тыңдайтын адамдар. Мысалы, бүгіндегі әншілерді бәрін біліп отырады. Танымайтындар да болып жатады, я көбірек. Сондықтан тыңдарман ажырата білу керек деп ойлаймын. Но консерватория бітірген, осы жақтағы шабыт, Астанадағы шабытты бітірген әншілерді талғап жалпы тыңдағаны дұрыс деп ойлаймын. Келсін келмесін домбырамен әндер орындай беруде дұрыс емес деп ойлаймын. Оған салмақтырақ қарау керек шығар. Дедім аяу дедіңіз ба? Әншілер енді тойға баратындары барады, шықпаған көп тойға аса барғылар келмейтін мен сияқтылар таза зарплатаға өмір сүреді. Немесе үлкен концерттер бар, гонорар төленетін концерттер болады бізде. Соларға барамыз. Гонорарлы концерттер болып тұрады. Министрліктің, әкімшіліктің. Енді қыздар ғана орындаса керемет шығады деп жатыр екен. Мұсөлі деген кісі. Жоқ, жігіттер де бар бізде. Тамаша дауыстар бар, жігіттер, қыздар. Инстаграмға жазыңыз, Саламат апай.
Әнге қызығушылар болса, онлайн сабақ берем негізінде. Басқа қалада болсаңыз. Ғарифолла Құрманғалиевтің репертуарынан мен жаңағы батыс ән мектебінің өкілдері сияқты керемет орындай алмаймын. Ол бір мектеп. Сондықтан мен арқа жетісу, Қызылорда, Нартайдан аздап орындаймын. Бүгін өз бір жанның ақанның әндерін айта алмай тұрмын, кішкене тамағым ауырып. Бірақ мына мерекенің қарсаңында сіздермен жүздескім келіп, осы қосылдым бүгін TikTok-қа. Бірінші рет шығып отырмын тікелей эфирге. Үлкен концерттерге бара бермейді ғой. Гонорарлар әртүрлі болады. Гонорар аз, келіп айтып бересіз ба дейтіндер де болады. Шайтан көлді орындамаймын. Қайтар маған өткенімді деген ондай әндерді білмейді екен мен кешіріңіз. Көп анандай. Өзіме ұнайтын әншілер болмаса, қазір өзім замандастарымды былай көп іздеп тыңдай бермеймін. Көбінде жан анам әнін орындамаймын. Халық әндері, халық композиторлары әндерін көбінде орындаймын. Кейінгі Қазақстан композиторларының әндерін орындаймын. 8 жаста. Егер сіздің мен көбінде домбыра тарталатын балаларға үйретемін. Өйткені мына әнді домбырамен ән айту үшін адам домбыраны жақсы тарталу керек. Егер домбыраны жақсы тартатын адам осы әнге дауысы болса, слух болса балада, онда жақсы арқарай алып үйреніп кетеді. Домбыра мен ән айтатын орындаушы домбырашылардан домбыраны кем орындамау керек. Ол үшін жаңағы дәстүрлі әнді үйрену үшін адам бірінші домбырадан сабақ алып алғаны дұрыс. Өйткені әнді айтама әлде домбыраны тартама, ол әннен сабақ беріп отырған ұстазға да қиынырақ. Егер бала домбыраны жақсы тартса, онда апай сіздің қызыңыз училищеде оқыса, онда домбыраны жақсы тартатын шығар әнге. Онда үйренуге жақсы болады тек демін, дауысын қойсаңыздар. Айналайын ақ жүзің. Дедім ай, ол сұрадыңыздар, орындап берейін. Шәкіртім бар. Ақнұр деген, ол Шымкентте Қожа Ахмет Яссауи атындағы университетте дәстүрлі әнді оқиды. Шымкентте менен онлайн сабақ алады. Жақсы дауысы бар. Қажыбек Бекбосын ағамыздың шәкірті, енді Қажыбек ағамыз қайтыс болды. Сол кісіден сабақ алып жүрген болатын. Маған инстаграмда жазсаңыз болады, апай. Инстаграм Перизат Тұрарова десеңіз шығады инстаграмнан, со жақтан дайректке жазыңыз, иә? Мен қызыңыздың әнін маған жібересіз, мен тыңдап көрейін. Қалай бір ән өлең оқып жіберсе маған болмаса. Ән білсе домбырамен ән айтып маған жіберсеңіз видео. О, баламен жұмыс жасайын ба, жасамайын ба, сізге сосын хабарласам айтам, иә?